Эй, сәлем, достар, сендермен бірге мен, Данияр. Достар, бүгін біздер БХ Про деген ойын ойнаймыз. Короче, бұнда, достар, біз паркур, анау мынау, все такое істейміз, короче. Давайте паркур. Паркурдан давайте мына қалада жүрейік. Қатып жатыр, мән бермейін, просто мында көп адам бар. Сол көп адам, короче, мен неге аяқ қатпайды, соның барлығында айтады. Иә, достар, если что, не арна тіркеп кетейік. Иә, және де, достар, сіздер де бұл ойынды каштап ойнай аласыздар. Достар, мен білмей тұрмын ше, ссылкасын астына қояйын ба, әлде қоймайын ба, сосын көремін. Бірақ мен қазір видео түсіремін сіздерге. Жетпеймін. Айт, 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 шаңырақ, все, жеттік, достар. Иә, бұнда бірақ қиын паркурлар, бірақ оңайлары да бар. Вау, тұр, опасно. Қиындары да бар, оңайлары да бар. Иә, өздеріңізге байланысты енді қиынына кіресіздер ма, оңайына кіресіздер ма. Е, мына жақта құласақ, жаман болады. Не істеп тұрсың? Ладно, мен рекламада бар, достар. Ладно, кеттік, мән бермейміз. Иә, опа, опа деп өте кетеміз. Мына жерде опасно ше, міне, осы жерде опасно, құлап кетсеңіздер, басынан бастайсыздар. Мә, бір чекпоинт істеп қоймаған ғой бұған да. Чекпоинт дейтін жоқ қой, чекпоинт дейтін бәле жоқ қой. Бұда бәлесі несі, күшті зат қой чекпоинт. Ой, чекпоинт, ой, не деп кеттім, қазір ұмытып кеттім ғой. Ой, ё, жетпей қалдым. Ладно, е, мынау немене қылып тұр, өте алмай, ё-моё. Достар, иә, мен әртүрлі ойын түсіремін енді, ну, енді, ну, тупой, не істеп жатырсың? Ладно, короче, әртүрлі ойын түсіремін мен, достар. Иә, мен алдында қолым босамады дегендей, менде енді проблемалар болды өзімнен. Короче, сол. Ей, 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 жет, мынау қиын болатын болды ғой әйтеуір. Опа, достар, осы картаны емес, басқа картаны да өтіп көремін. Мына осыны өтсеңші ең бірінші. Моя, құлап кетпе, құлап кетпе, құлап кетпе, құлап кетпе. Осы жерде е, прям миллиметр алады ғой, миллиметр. Короче, мен мына жерден, міне, осы жерде абайлайықшы. Жеттім, жеттім, кайф. Дүкіндіш, дүкідүкідүш, дүкіндіш, дүкідүкідүш, дүкіндіш, дүкідүкідүш. Қаяққа? А, мына тупой, мен қаяққа секіріп кеттім? А, мына разгонмен келіп секіру керек па, не? Оп, жетпей қалайын дедім ғой, чуть чуть қалды ғой. Мә, мә деп секіреміз. О, жет, не болды мынау, достар? Ладно, түсінбедім, короче, бір әлде өттім ба? Өткен шығар, может быть. Дай, мынаны көрейікші. Ноп, а, мод дейді, нуб деп оқыған сол дегенде, нуб тұр екен. Осы картаны өтейік, достар. Мә, ойланғаны енді. О, вот это наше, ай, ё-моё, наше деп құлап кеткен. Достар, лайк басыңдаршы, егер де сендер де ойын ойнап отқан реклама шығып, мынадай ойын шығаратын болса, лайк, просто лайк. Ай, ай, все, жеттім. Я, мынау оп-оңай карта ғой. Ә, мынау қара, оп-оңай ғой. Оп, все, и өттім мен, достар. Давайте енді бір мынаны көрейік. Мынадан. Ей, мынау немене, бәле шығып кетті? Давайте мынаны көрейік енді. 360 адам ойнап жатыр екен, достар. Осы картамен ойнап аяқтайтын шығармын. Так, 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 ема, мына 50 секундта өткен ба? Бірақ мынау оп оңай шығар, мынау оп оңай шығар, может быть. Достар, ана тіркеліңдерші, өтінемін. Айтты! Ей, ей! О, кайф! Кайф емес, все-таки құлап қалдым. Достар, мына картаны өте алмай жатырмын че-то. Ема, достар, не болды енді? Ема, енді, достар, өте вообще қиын ғой мынаның. Ай, короче, достар, мен мына мың рет өттім, вообще бірде бір рет өте алмадым, прикиньте. Мынау вообще қиын бар ғой. Осы жерде видео аяқтаймын. Сендермен болған мен, Данияр, давай.